Атам екен ауылының тұрғыны бір өзі 60 ит ұстап, 60 көршісінің мазасын алып отыр. Өзінің үйін қаңғыбас иттердің ортасына айналдырған әйелдің үстінен көршілері шағым айтады. Екі жылдан бері бір көшенің берекетін алып отырған үй жануарларынан құтылуды қалайды. Қаңғыбас иттерге қамқорлық көрсетіп жүргендер әуелі 7-8 үй жануарына келіп баға бастапты. Уақыт өте келе төрт аяқтылардың саны көбейген, қазір бұл жерде шамамен 50-ден астам ит бар. Тұрғындар күні-түні кезектесіп үретін иттерден әбден мезі болған. Мынау ел халықтың ортасында 60 ит бағады деген ол масқара ғой, сөздің шынына қалғанда. Бақпайсың, бақсын дей ме? Бірақ тоняққа далаға кету керек қой, алысқа. Дұрыс емес па? Бұл ит бағатын жер емес қой, ел халық отыр. Біздің деген мазамызда бар. Таңғы төртте ұлғанда біреу ұлса, бәрі қосылып ұлиды деген. Тұрғындардың айтуынша иттердің иесі олардың азығын есік алдында көшенің бойына қалдырып кетеді. Соның кесірінен ауылдағы бұралқылардың бәрі осы маңайға жиналып, тұрғындардың әрі бері өтуі қиындаған. Тіпті кішкентай балалардың қауіпсіздігіне алаңдайды. Иттің иттігінен сескенетін олар осы төрт аяқтыларды бір аулада ұстап отырған иесіне де қарсылық білдіріп барған. Алайда болсын иттерге қамқорлық деп есептейтін ол. Единственное, что люди помогли собрать на землю. Көршілердің өздері иттерге маза бермейді. Біз қайта осындай тұрғындардың далаға тастап кеткен иттеріне қамқор болып жүрміз. Жер орнымыз бар. Көпшіліктен сол жер орнында қоршауға көмек сұраймыз. Бізге ешкім қаржы бөлмейді. Біз тек қайырымды жандардың көмегімен иттерді қорғап жүрміз. Екі тараптың базынасын тыңдаған соң мәселені ауыл әкімінен сұрауды жөн көрдік. Елді мекен басшысы қаңғыбас иттерді бір жақты қылу үшін арнайы комиссия құрып, көршілер арасындағы дауды шешуге уәде беретінін айтты. Бірақ бұл төрт аяқтыларды ол жерден бір жола көшіруге заңның осалдығы кедергі келтіріп тұрғанын жасырмады. Қазір енді қолданыстағы заңнамаға байланысты, үй жануарларын асырап бағу, мал басы санына байланысты, арнайы шектеудің болмауына байланысты, біз ол азаматтарға нақты бір шара қолдана алмай жатырмыз. Тұрғындар енді иттерден құтылу үшін соңына дейін күресетінін жеткізді.